Тараздық көппалалы ана дәрігерлердің салғырттығы құрсақтағы сау сәбиімді сал етті деп зар жылап отыр. Айтуынша шақалақ жарық дүниеге келмей жатып жатырда тұншығып қалған. Рамазан Венераның 4-ші перзенті. Осыдан бір жыл бұрын айгүні жетіп облыстық перзентханаға жолдамамен барған. Алайда ондағы мамандар баланың да өзіңнің де денсаулығың дұрыс деп қайтарып жіберді дейді. Айтуынша жағдайын айтып жалынып тұрса да сөзіне құлақ асар жан баласы болмапты. Сосын көңілі күпті келіншек үйіне кеткен. Алайда айналасы 6 сағаттың ішінде ауыр халде перзентхананың есігін қайта қаққан. Акушеркалар ауыр халде екенін көре тұрса да ешқандай шара қолданған жоқ. Таңғы сағат 9-дан өте бала өлі боп туылды. Реаниматолог дәрігерлерінің арқасында бала қайтадан тіріліп, бірақ ауыр мүгедек жағдайына түсіп қалды. Венера жазықты жандар жазаланбай жаным жай таппайды деп отыр. Қазір осы іске қатысты екі рет медициналық сараптама жасалған екен. Алайда оның бірде бірінде дәрігерлердің сәби денсаулығына қаншалықты зиян келтіргенін дәлелдейтін сөз жоқ. Ал жауапты мекеме мамандары өз тарапымыздан жазықты жандарды жазаға тарттық дейді. Бұл президент собрание жиналыс болған областной перинатальный центрда. Сөйтсе неше түрлі дәрігеріне біз сөгіс бергеміз выговор и строгий выговор, қатан сөгіс бергеміз. Қазір жарымжан баласын бауырына басқан ананың қолында алдыңғы сараптамалар жарамсыз деп танылған. Әділет министрлігінің қағазы бар, ал күнертең кешенді сараптама жасатамыз деп отыр. Бастысы қылмыстық іс аяғына дейін жеткізіліп, айыптел лайықты жазасын тартса дейді. Нұрболат Жаңабекұлы, Дәулетбай Нұрмахан, Информбюро, Жамбыл облысы.